34 орта мектептің оқушысы Даутова София. Ұлтым дүнген. Мен қазақ тілін бала бақшадан үйрендім. Қазақ тілінде еркін сөйлеймін. Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойына орай Абайдың «Мәз болады болсын» өлеңін назарларыңызға ұсынамын. Мәз болады болсын. Мәз болады болысың, арқаға ұлық қаққанға, желтірейтіп орысын, шенді шекпен жапқанға. Күнде жақсы бола ма, бір қылығы жаққанға, оқалы тон тола ма, ар ұятын сатқанға. Күлмен қағып қасқайып, салынып ап мақтанға, таң қаламын қампайып, жоқты барды шапқанға. Үйі мәз боп қой сойды, сүйіншіге шапқанға, әуре қылды салды ойды, үйдегі тыныш жатқанға. Ол болды мақ дей берер, бұлғақ қағып басқанға, елең қағып елбірер, елертіп көзді аспанға. Жайы мәлім шошқаның, түрткенінен жасқанба, бір ғылымнан басқаның, кеселі көп асқанға. Мен көп тіл білемін челленджін жалғастыру үшін нөмір 34 орта мектептің оқушысы Искакова Руфинаға жолдаймын.